Қайырлы күн. Тікелей эфирде жаңалықтар тізгінде Дастан Мүрсәр. Алдағы жылдары Астана тұрғындарының саны 1,5 миллионға жетеді деген болжам бар. Бірақ бұл жағдай қаланың бас жоспарында толық ескерілмеген. Сондықтан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін елорданы дамыту жөнінде кеңес өткізді. Бірқатар мәселеге тоқталды. Рет-ретімен әріптесім Қорған Қонысбайұлы баяндайды. Кеңесте мемлекет басшысы 5 мәселеге тоқталды. Әуелгісі бас шаһарды жылумен қамтамасыз ету. Жасырып жабатыны жоқ, өткен қыста Астанада жылу тапшы болды. Себебі басқару дұрыс емес. Мәселен, елордада жылу электр орталығын заңгер, электр жүйесіне жауапты мекемені бағалаушы, жылу транзитін агроном, сумен қамтамасыз ететін ұйымды зоотехник басқарады. Мемлекет басшысы әркім өз ісімен айналысу керек деп ескертті. Екінші су. Жаздың басында жұрт тіршілік нәрінен тарықты. Мұны президент қатаң сынға алды. Қаланың инженерлік инфрақұрылымын дамытуға жауапты адамдар жұмысын адал атқармаған, соның салдарынан осындай күрделі ахуал қалыптасты деді. Енді кінәлі адамдар тиісті жазасын алады. Қазір елорда Астана су қоймасына толық тәуелді болып отыр. Су алатын басқа жер жоқ. Бұл өте қауіпті. Кез келген сәтте оқыс оқиға болса, бүкіл қалаға қауіп төнуі мүмкін. Тұрғындар саны көбейіп, жаңа нысандар пайдалануға беріліп жатыр. Сондықтан су қоймасының қуаты алдағы 1-2 жылда сарқылып бітетіні анық. Бұған қоса су қоймасы лайланып, ластанып жатыр. Мұны құзырлы министрлік білуге тиіс. Қойманың түбін тазалап, оны тереңдету керек. Астана су қоймасының бөгетін толық тексеріп, нығайту қажет. Оған Сәтбаев каналынан судың тұрақты келіп тұруын қамтамасыз еткен жөн. Осы шараларды дереу қолға алу керек. Бұған дейін экология министрлігіне қаланы сумен қамтамасыз ету үшін кешенді жұмыс жасау тапсырылды. Бірақ әлі күнге дейін нақты нәтиже жоқ. Тіпті осы мәселені шешуге қатысты тиімді ұсыныстар да жоқ. Үкімет әкімдікпен бірлесіп келесі жылдан бастап Сәтбаев каналынан қалаға дейін құбыр тартуды бастайды. Сонымен бірге сумен қамтамасыз етудің баламалы жолдарын қарастырады. Үшінші мәселе тұрғын үй құрылысын ретке келтіру. Бүгінде Астанада 10 миллион шаршы метрге жуық үй салынып жатыр. Өкінішке қарай құрылыс қарқыны жоғары болғанымен сапаға көңіл бөліне бермейді. Бұл салада олқылық өте көп деді мемлекет басшысы. Қаланы көркейтіп жұртқа қолайлы жағдай жасау басты назарда болуға тиіс. Алайда жекелеген құрылыс компанияларының мүддесі басым түсіп жатады. Қаланы дамыту ісінде бірізділік болмаған соң орынсыз құрылыс көбейіп кетті. Әлеуметтік нысандар мен қоғамдық орындар болуға тиіс жерлерде тұрғын үй кешендері салынды. Сондықтан барлық салада, соның ішінде құрылыс саласында заң мен тәртіп болуға тиіс. Мен заңсыз құрылысқа жол бермеу үшін бақылауды күшейтіп, саланы реттеуді тапсырдым. Елорданың тұрғын үй қоры ескіріп барады. Бұл әсіресе шетте орналасқан жеке секторға қатысты мәселе. Көптеген азамат апатты жағдайдағы баспанада тұрып жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев мұндай ғимараттарды сүріп тастап, орнына жаңа үйлер салуға жеттеді. Бұл өте ауқымды жұмыс. Бастапқы кезеңде бұл жұмысқа мемлекет атсалысуы қажет. Шетелде мұндай тәсіл кеңінен қолданылады. Сондай-ақ бұл іске міндетті түрде бизнесті тарту керек. Тұрғын үй қорын жаңартудың басқа жолы жоқ. Төртінші мәселе елорданың бірыңғай сәулеттік келбетін қалыптастыру. Бейбітшілік және келісім сарайынан жаңа теміржол вокзалына дейінгі аумақ жайлы жасыл саябаққа айналады. Тиісінше жақын маңдағы барлық көше мен аула абаттандырылады. Бесінші мәселе елордада өмір сүру сапасын жақсарту. Мемлекет басшысы барлық тұрғынға қаладағы білім беру, денсаулық сақтау нысандары, мәдениет және спорт ғимараттары, сондай-ақ саябақтар мен қоғамдық орындар қолжетімді болу керек деді. Жалпы бас шаһардағы негізгі проблема дұрыс жоспарлаудың жоқтығынан туындап отыр. Жағдайдың соншалықты мүшкіл болуына жауапты басшылардың біліксіздігі немесе бас пайдасын ойлағандығы себеп болды деді президент. Қала басшылығы құрылыс компанияларының пайдасын емес, мемлекет пен азаматтардың мүддесін бәрінен биік қоюға тиіс. Тапсырма осы. Қорған Қонысбайұлы, Асхат Қарағойшиев, Айдос Амангелдиев, Ернар Нысанбай, хабар 24.
Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Түркістан облысына барды. Ол аймақта жүзеге асырылып жатқан партиялық жобалардың жай-жапсарымен танысты. Атап айтқанда, ауыл аманаты, жер аманаты және құқықтық көмек секілді бастамалар өз жемісін бере бастаған. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Түркістан облысындағы қарызсыз қоғам жобасына қатысушылармен кездесті. Оның сөзінше елде 7,5 миллион адам банкке борышкер, 1,5 миллион азамат несиесін кешіктіріп жүр. Қарызсыз қоғам жобасы аясында барлық өңірден 20 мыңнан астам адам оқытылды. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 80 мыңға жеткізіледі. Түркістан Қызылорда бойынша өңір аралық палатасының кеңесшісі Әлия Амантаева жобаға қызығушылық күннен күнге артып жатқанын айтады. Үлкен бұл жобаға мен өзімнің үшін, мен былай қарағанда мен рахметімді айтамын, себебі халық келет, керекті тегін кеңестерін алып, көп нәрсеге көз ашылып, ауылды жерлерде, осы аудандық жерлерде көп кейбіреулер қаржы пирамидаларына немесе басқа да бір несиелерін алып, банкроттыққа үлгере алмай қалған халықтар бар, солардың бәрін келіп, тегін кеңестерін алып, өздерінің бір шешімдерін қабылдап жатады. Ерлан Қошанов Түркістан облысына жасаған сапарында ауыл аманаты, жер аманаты және құқықтық көмек партиялық жобаларына атсалысқан жандармен де кездесті. Биыл еліміз бойынша ауыл аманаты жобасына 17 мың адам қатыспақ. Азаматтардың тұрмысын түзеп, әл-ауқатын арттыру ол біздің президенттің партиямыздың да бүгін түпкі мақсаты әр тұрғынға балық бермей, қармақ беру. Сіздерге өз шаруаларыңызды ашып, әр қарай жүргізуге мүмкіндік беру. Мен әдейі осы біздің жаңағы жүргізіп жатқан жобаларымыз осы Түркістан өңірінде қалай іс жүзінде нақты іске асып жатқанын көру үшін әдейі келдім. Мәжіліс спикері Ақсукен және Құтарыс ауылдарындағы мектеп пен жаңа спорт кешенінің жұмысымен де танысты. Қос нысанды жергілікті меценаттар салып берген. Ерлан Қошанов өзінің нағыз патриот екенін сөзімен емес, ісімен дәлелдеп жүрген кәсіпкерлердің көпке үлгі екенін айтты. Мерей Мұратханқызы, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысындағы дала өрттерін өшіруге өзге өңірлерден құтқарушылар шақыртылды. Ақтөбе қаласынан шыққан 5 техника мен 31 өрт сөндіруші түнделетіп жетіп, Сырым ауданы Тоғанас ауылында оралдық әріптестеріне көмектесті. Бірлескен күш-қимылдың және ауыл халқының бір кісідей жұмылуының арқасында қазір өрттің негізгі ошағы ауыздықталған. Жалын шарпыған жалпы аумақ 7000 гектарға жеткен. Ал Ақжайық ауданының Тасқала ауданымен шекарасында кеше кештен бері тілсіз жаумен жанкешті күрес жүріп жатыр. 11 мың гектардай жайылым жанып кеткен. Өртті сөндіруге Астанадан арнайы Ми-875 ұшағы жіберілді. Қазіргі ақпарат бойынша жаңағы Сырым ауданында да Тасқала ауданында елді мекендерге қауіпі жоқ. Далалық алқаптар жақын елді мекендер орналаспаған жерде. Астана қаласынан ауадан өшіруге түкшақ шақырылған болатын, Қазақстанда түкшақ Ақтөбе облысынан ұшып, біздің облысқа ұшып келеді. Ол біздің Ақжайық ауданы мен Тасқала ауданында шекаралас жердегі жаңа көсім мониторингтің мәліметі бойынша, жаңа біздің қызметкерлердің мәліметі бойынша сол жерге жұмылдырамыз деп отырмыз. Күннің күрт суына байланысты Батыс Қазақстан облысында соңғы тәуліктерде дала және орман өрті жиілеп кетті. Кешелі бері өрт сөндірушілер Теректі, Бөрлі, Бәйтерек, Ақжайық, Касталов, Сырым аудандарында 40 рет атқа қоныпты. Қазір Сырым мен Ақжайықтан басқасында өрт ошақтары толықтай оқшауланып өшірілген. Қалыптасқан күрделі жағдайға байланысты кеше ауыл шаруашылық жұмыстарын уақытша тоқтату туралы облыс әкімінің өкімі шыққан еді. Бүгін оңтүстік аудандарда аптап ыстық пен аңзақ желдің беті қайтты. Ертең Орал қаласында да ауа температурасы төмендейді деген болжам бар. Орал қаласында 2197 абонент жарықсыз отыр. Қатты желден ағаштар құлап, электр сымдары үзілген. Оның үстіне аптап ыстықтан қосалқы станциялардағы 5 трансформатор жанып кеткен. Оның үшеуі көп кешікпей резервтік трансформатормен алмастырылса, екеуі әлі жөнделіп жатыр. Шілденің шіліңгір ыстығы жерасты кабельдерінде де әсер етіпті. Кеше кештен бастап таңға дейін қалада 10 шақты жерасты электр желісі істен шыққан. Қазір Батыс Қазақстан аймақтық электр желілері компаниясы күшейтілген жұмыс кестесіне көшті. 14 бригададағы 52 маман табиғи апаттың зардабын жоюмен айналысып жатыр. Кешке дейін қуатпен қамтудағы іркілістерді жоюға тырысамыз, дейді мамандар. Олар енді өзі майлы трансформатор болғасын, майы қызып, жаңағы жүктеме тыс көбейіп кеткендіктен жүктемені көтере алмай жану фактілері болды. 2197 абонент бүгінгі таңда жарықсыз қалып отыр. Олардың басым көпшілігі кешкілік сағат 7-8 уақытынан болып
түнде иштен чыкты. Алар мына Мескемет шагын ауданы, орталык базар аумагы, мына Әмбебап аудандары және Жилаев кенти и және бизде Дирков ауданында қаланың шетінде Дирков аудандық кентте иштен чыгып қазір солар жарықсыз отыр. Елде сирек кездесетін және жойылып кету қаупі бар балық түрлерін заңсыз аулау фактілері бойынша 36 қылмыстық іс қозғалды. Заң бұзушыларға 15 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Сондай-ақ заңсыз айналымнан 70 тоннаға жуық балық алынған. Оның ішінде 1001 келі бекіре мен 29 келіден астам бағалы балықтардың уылдырығы бар. Балық шаруашылығы комитеті төрағасының орынбасары осылай дейді. Заңсыз айналымнан 68 тонна балық, оның ішінде 1000 тонна 1000 килограмға дейін бекіре, 29 килограм бекіре балығының уылдырығы, 295 бірлік балық аулау құралдары, 76 бірлік су көлігі және 13 автокөлік тәркіленді. Акция басталғаннан кейін Жайық Каспий облысы бассейн балық шаруашылығы инспекциясының инспекторлары, құқық қорғау, табиғат қорғау органдары және ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің қызметкерлерімен бірлесіп табиғат қорғау заңнамасының 972 бұзушылығын анықтап жолын кесті. Нәтижесінде 669 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Енді өзгелдегі ақпараттар. Үндістанның солтүстігінде төпелеп жауған нөсер елге ауыр соққы болып дейді. Джайпур қаласында ауруханаларды және білім ордаларын су басып алды. Науқастар бөлмелерінде тізеден келетін су кешіп жүруге мәжбүр. Барлық медициналық аппарат жарамсыз болып қалған. Қазір өңірде қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Бірақ мамандар шығын шаш етектен деп дабыл қақты. Қазір жергілікті билік шығын көлемін есептеп жатыр. Үндістанда қатты жауын-шашын осы демалыста басталған еді. Салдарынан солтүстік аймақтарда су тасқыны мен лай көшкіні жүріп, көз жұмғандардың саны 22-ге жетті. Жапонияның оңтүстігінде су тасқынының зардабы есептеліп жатыр. Бірнеше тәулік толасы жауған жауын салдарынан кемі 6 адам опат болды. 3 тұрғын із-түссіз жоғалып кетті. Елдің метеорологиялық агенттігі тұрғындарды аса сақ болуға шақырды. Айта кетерлігі, климаттық өзгерістерге байланысты әлемнің әр түкпірінде тоқтаусыз жауын шашын жауып жатқан мөлшері қалыпты нормадан асып кетті дейді. Нью-Йорк штатында ақ жауыннан кейін өзен арнасынан тасып көшелерді су басты. Тіпті суда қалған кейбір көліктің иелерін арқанмен тартып шығаруға тура келді. Сонымен қатар әуе рейстері мен пойыз тасымалы кейінге шегерілді. Ұлттық ауа райы қызметі 13 миллион тұрғыны бар Нью-Йорк штатында бақылау күшейгенін ескертеді. Алайда қауіп әлі сейілген жоқ. Жаңбыр алдағы күндері жаууы мүмкін. Бүгін дүниежүзі халқының күні. Бұл мереке 1987 жылы 11 шілдеде әлемнің 5 миллиардыншы тұрғыны дүниеге келгеннен бастап ресми аталып өте бастады. Ал дәл қазір планетадағы халық саны 8 миллиардтан асты. Әлемдегі ең көп тұрғыны бар Үндістандағы бейби бум мен Қытайдағы демографиялық дағдарыс себептері туралы әріптесім Сымбат Ғалымжанқызы айтып берсін. 1950 жылдан бастап Біріккен Ұлттар ұйымы әлемдегі халық санағын жүргізе бастады. Осы уақыттан бері Қытай елі көшбасшы саналып келген еді. Көрші елде бүгінде 1 миллиард 400 мыңға жуық адам тұрады. Алайда биыл Үндістан елі бала туу жағынан алға шықты. Қытай демографиясының әлсіреуіне бірнеше фактор әсер еткен. Кәрі құрлықтағы бала туу көрсеткішінің азаюы мәселесі бұл елді де айналып өтпеді. Орта есеппен әр үшінші әйел ғана құрсақ көтеруге бел буады. Бұған 1980-2016 жылдар аралығында іске асқан бір отбасына бір бала саясаты тікелей себеп болған. Материалдық деңгейде адамдар баланы өсіріп жеткізе алмаймын деп қорқады. Себебі елде жұмыссыздық өскен, бедеулік факторы да бар. Сәйкесінше Қытайдың экономикалық өсімі төмендей береді. Шамамен 2031-2035 жылдарға қарай Қытайдың демографиясы ақышқа қарағанда нашарлайды. Болашақта зейнеткерлік жасын қазіргі 50 және 60 жастан 70 жасқа дейін өзгертуге тура келеді. Біріккен Ұлттар ұйымы мәліметтері бойынша Қытай халқы осы ғасырдың соңына дейін 1 миллиард адамға азаяды. Біріккен Ұлттар ұйымының талдауына сәйкес, қазір Үндістанда бала туу көрсеткіші жоғары. Күніне 79 мыңға жуық сәби дүниеге келеді. Ұйымның халық саласындағы қорының есебі бойынша бұл елде қазір 1 миллиард 428 миллион адам өмір сүреді. Яғни бұл Қытайдағы халық санынан 0,1%-ға көп. Осылайша Үндістан әлемдегі халық саны ең көп елге айналып отыр. Қазір сарапшылар ресми Нью-Дели Қытайдың қуатты экономикалық және саяси көшбасшы болудағы жетістігін қайталай ала ма деген сауалға жауап іздеуге көшті.
What are the boom sectors? Тұрғын үй инфрақұрылымы Үндістанның экономикалық өсуінің қозғаушы күші. Сонымен қатар, жоғары технологиялар, қысқа мерзімді стартаптар саласында бұл елдің мамандары жетістікке жетері сөзсіз. Алайда инновацияда Үндістан экономикасы артта қалды деп ойлаймын. 30 жасқа дейінгі жастар арасында жұмыссыздық мәселесі де ел экономикасын кері тарта бермек. Дәл осысында әлеуметтік экономикалық мәселелер Африка елдерінде де өткір тұр. Алайда құрлықтағы халық саны жыл санап артып келеді. Сарапшылардың зерттеуінше бұл континент халқы жас. Шамамен африкалықтардың 70% 30 жасқа толмағандар. Демек әлемнің көптеген дамыған елдермен салыстырғанда тез қартаю мәселесі Африканы аса толғандырмайды. Сымбат Ғалымжанқызы, Қанат Махамбетов, хабар 24. Екатеринбургте Иннопром халықаралық көрмесі жалғасуда. Бүгін қазақстандық тарап алғашқы келісімшартқа қол қойды. Еліміздің ең ірі автокөлік өндірушісі тағы 4 компаниямен серіктес болды. Құжат шетелдік өндіріс алаңдарында шығарылатын көліктердің бөлшектерін шығаруға мүмкіндік береді. Отандық зауыт былтыр 70 мың көлік құрастырған. Айта кетейік, Ресейдегі көрмеде отандық 250-ден астам компания өз өнімдерін ұсынды. Біз бүгін 4 меморандумға қол қойдық. Яғни шетелдік компаниялармен автомобиль айнегін, жанармай цистерналарын кілемшелерді бірлесіп шығаратын боламыз. Биыл 42 айында Қазақстанда көшпелі Иннопром көрмесі өтеді. Онда біз халықаралық ірі компанияларды шақырып, басқа да келісімшарт жасасуға ниеттіміз. Алматыда Career Day кәсіптік бағдар беру фестивалінің қорытындысы шықты. Шара 26 мыңнан астам жасты қамтыды. Бос жұмыс орындары жәрмеңкесі нәтижесінде 9 мыңға жуық адам тағылымдамадан өтуге мүмкіндік алып, соның жартысынан көбі жұмысқа орналасты. Айта кетейік, жәрмеңкеге қатысқан компаниялар 10 мыңнан астам бос жұмыс орнын ұсынғанымен көбіне тәжірибелі мамандар қажет екенін жасырмады. Осыған орай түлектерге кеңес беріп, жаңа мамандықтарды игеруге шақырды. Бүгінгі таңда Алматыдағы жастар саны 700 мыңға жуықтайды. Биыл шамамен 42 мыңға жуық жоғары оқу орнын 20 мыңға жуық түлек колледж бітіреді. Олардың 80% Алматыда қалып жұмыс істегісі келеді. Осы жылы үлкен бір өзімізге нәтиже қойып отырмыз. Ол жылдың аяғына дейін 10 мыңнан астам жасөспірімді жұмысқа тұрғызу. Қазіргі таңда соған барлық мүмкіншіліктерді атсалыстырып жатырмыз. Осы жылдың басында Алматы қаласында қалалық мансап орталығы ашылған болатын. Қазіргі таңда қалалық мансап орталығына 3 мыңнан астам жасөспірім әдейлеп келіп, жобалық офиске өздерінің жаңағы білім бағдарын алды. Алматыдағы жол жабындылары заманауи технологиямен төселіп жатыр. Нақтырақ айтсақ, асфальттың беріктігін арттыратын битумның орнына полимер алмастырды. Осылайша жолдың сапасы 2 есеге артады, дейді жауаптылар. Қаланың негізгі күре тамыры саналатын Әл-Фараби, Абай даңғылы және де басқа да көшелердегі жол жөндеу жұмыстарының ұзаққа созылуы да жаңа технологияға тікелей байланысты екен. Толығырақ тілші бейнематериалында. Абай даңғылындағы орташа жөндеу жұмыстары Достық даңғылынан бастап Тілендиев көшесіне дейін 2 бағытта да қазіргі уақытта жүргізіліп жатыр. Бұл жерде жаңа технологиямен жасалған полимерлі төсеме төселген. Қазіргі уақытта жолдың бір бөлігі жабық, өйткені 36 сағатта дәл осы асфальт 40 градустан төмен салқындауы керек. Осы жазда Абай даңғылының 7-3 шақырымына полимер қосылған 2 қабатты асфальт төселеді. Осылайша жолдардың сапасын 2 есеге арттырамыз, дейді мамандар. Полимер асфальт бетон 150-160 градус температурада төселеді екен. 36 сағатта немесе жабындының температурасы 40 градусқа дейін салқындаған соң ғана пайдалануға беріледі. Битумның өзі орташа есеппен асфальт бетонда 5%. Ал енді 1,8% битумда. Өте көп қымбат емес. Бұл жаңағы өзінің беріктігін артуына арқылы бір несесі ақта болады. Егер полимерді қолданбасақ, бір жыл, 2 жылда мына қазір қоғамдық көліктің салмағы артты ғой. Осыған байланысты қайтадан өзгер жаңа ауыстыруға мәжбүр болып отырмыз. Биыл жалпы ұзындығы 200 километрден асатын 230 көше орташа жөнделмек. Соның 44 шақырымы немесе 15 магистралды көше полимер асфальт бетон пилоттық жобасы аясына енген. Мысалы, Әл-Фараби даңғылы бойынша 9-3 шақырым жол жаңа технология бойынша жөнделіп жатыр. Жол жөндеу жұмыстарының жалпы құны 20 миллиард теңге. Асқарова көшесінен Жароқова көшесіне дейін жаңа асфальт салдық. Бүгін түнде Жароков көшесіне дейін жаңадан реконструкция жасалып атқан Мосқа дейін, Есентайға дейін Әл-Фараби жабылады. Бүгін түнде асфальт саламыз.
қаладағы жол жөндеу жұмыстары барысында кептеліс көбейді. Әкімдік қызметкерлері болса, уақытша қолайсыздыққа түсіністікпен қарауын айтады. Көлік жүргізушілер жабық көшелердің кептелісіне түсіп, зәрезап болдық дейді. Аяқтан жауып қойып, неге кіргізбей? Сонда мерді мындай болмайтын еді. Бірінші аяқ жабу керек еді. Жұмыстан қаймен сөйлеу керек қой бұлай. Елге де ыңғайлы, өздеріне де ыңғайлы. Енді бұлай енді өздеріңді сұрасыз деп мына жақты қара. Полимерлі асфальттың бағасы битум қоспадан қымбат еместігін және 10 жылға шыдас беретіндігін айтты. Қала тұрғындарын әбігерге салған пилоттық жобаның беріктігін уақыт көрсетеді. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Әйелдер арасындағы теннистен ел құрамасының көшбасы Елена Рыбакина Уимблдон турнирінің ширек финалына шықты. Бразилиялық Беатрис Хадат Майя Елена Рыбакинадан бірінші сетте 4-1 есебімен ұтылып, кейін жарақатына байланысты ойыннан шығып қалды. Осылайша жерлесіміз техникалық жеңіске ие болды. Келесі айналымда Елена Рыбакина тунистік Онс Жабермен кездеседі. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.